Қазағым ұлы халық, дархан халық, өмірін өткізетін сайран салып. Мынау енді Қазақстанда 130-дан астам ұлт өкілі тұрады. Неміс бар, қытай, ұйғыр, өзбек, жаңағы бәрі тұрады ғой, сол жайлы айтып жатқанмын. Әр ұлт мынау тойларын әр түрлі жасайды екен. Мысалы, өзбек өзбекше жасайды, ұйғыр ұйғырша, жаңа сол жайлы айттым. Енді мынау сіздердің алдарыңызда көрсетейін деп тұрғанымыз орыс халқы мен мынау қазақ халқының тойларының арасында қандай айырмашылық бар? 6 вечера. Русская свадьба. Добрый вечер, дорогие гости. Сегодня большой праздник любви. Давайте поприветствуем молодых. Бурные аплодисменты. 6 вечера. Русская свадьба. Повторяю. 6 вечера. Русская свадьба. Добрый вечер, дорогие гости! Сегодня большой праздник любви, когда два любящих сердца решили создать союз под названием «Семья». Нам посчастливилось быть свидетелем этого замечательного торжества. Так пригласим их под бурными аплодисментами! Бурные аплодисменты! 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 Веселей, веселей! Красава! Мы начинаем свадьбу! Сонымен сағат 6 қазақ халқының тойы. Сағат 6 қазақтың тойы. Сақ болыңыздар. Асаба бала. Ассалам алейкум. Уалейкум ассалам. Не? Қонақтарым жиналмаған бәліне? Енді қазақтың тойға малын қамап, кілет жауап, склад жауап, үйді жауап, көршіге тапса, бүйткенше біраз болады. Тып-тыныш қылмай бір қазақи күй қоймайсың ба? Ау. Тып-тыныш қылмай қазақи бір күй қоймайсың ба деймін. Қой аса ашырыс. Не болдым? Қойып қой. Құдаларым келетір қазір мен. Восемь вечера. Русская свадьба. Как говорится, свадьба без тоста не свадьба. Давайте пригласим, предоставим тост другу жениха Паше. Паша, вам слово. Татьяна Михайловна. Потом, Паша, потом. Потом. Ну что, мой дорогой друг, что я хочу тебе сказать. Много-много детишек. Ну что ты не смеешься, как картинка стоишь? Давай, улыбайся, у тебя же свадьба. Ну что, выпьем за любовь? Выпьем! Любовь, выпьем за любовь. Сейчас красавчик. Вообще классно. Выпьем за любовь. За любовь выпьем. Сағат 8, қазақ халқының тойы. Ассалауму алейкум, ардақты ағайын. Қанеке, бәріңіз төрге шығып жайғасып болсаңыздар, құтты орындарыңызға қонсаңыздар, бүгінгі тойымыздың иесі де киесі екі жасымызды қол соғып қошеметтеп, жар-жардың ырғағымен той төріне шақырайық. Жар-жар дегенде бірге айғайлап, қошеметтеп, қол соғып отырыңыздар ағайын. Ал кетті қанеке, жар-жар, жібер! Қазақ той басталады! Сізге лайық отты жағып келеді. Рахмет, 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 рахмет. Мына жар жарғанда 90-да кемпір кірмейді, қымбатты ағайындар. Жар жар дегенде бірге айтыңыздаршы, осы өмірге лайық отты жағып, келеді әне екі жас топты жарып. Дәл осылай жар жар деген бірге айғайла, қазақты ойға кет. Ал кеттік. Шапа, қошемет, айғай, ей!
Асы бірге ұлайық, отты жағып жаршы. Келедәне екі жас, топты жарып жаршы. Өкейінен ауылдың жасымында жас келінді көруге асы болды. Қазандың екі жас, құтты болсын жаршы. Ауылдың еңсесі. Қазақтың тойы басталды. 10 вечера. Русская свадьба. Мы устали. Устали, засиделись. Хотим плясать. Потом, Паша, потом. Засидели плясать охота. Танцевать охота. Давайте антракт! Сағат 10 қазақтың тойы. Ал қымбатты ағайын, ең алғашқы сөздің кезегі қариясы бар ауылдың дәриясы бар демекші. Неменеңе жетсесің бала батыр, қариялар азайып бара жатыр. Бірі мініп келместің кемесіне, бірі күтіп әнеке жағыда тұр демекші. Ақ сақалды аталарымызбен ақ жаулықты аналарымыз шақырайық. Олай болса Дүйсенбай ағамыздан бастап келіп отырған сатып алды, сұрап алды, қапан, бөбіш, тұрсын келді, молдаш, Садыхан, Биғайша, Роза, Айнахан, Бәту апамызды, Бұрышжан, Мәсімбай, Қуандық, Бауыржан, Бақыт, Салтанат, Асқар, Азамат, Мағжан, Ұлжан, Әсел, Сәрсенбай, Бейсенбай, Сенбай, Жексенбай, Дәулетхан, Советхан, Қалихан, Әмірхан, Темірхан, Жұбатхан, Әлімхан, Айгүл, Нұргүл, Майгүл, Алмагүл, Раушангүл, Данагүл, Ханымгүл атты мырзаларды қол соғып қошеметтеп, отқа шақырайық ағайындар. Хоп! Билет тұрамыз апа! Өзіңіз бастаңыз апа, үлкен өзіңіз екесіз. Рахмет шырағым, үлкен деп сыйлағаныңа рахмет. Мынау 32-ші жылы осы әулетте жарылғаптың тойында болғанбыз. Ой, той деген дүркіреп өтті. Одан кейін мынау 39-ші жылы Сәкеннің тойында болдық. Сол тойға мен кешігіп кеп, маған бәрі прикол ұстап, құдай әткір. Одан кейін бір 41-ші жыл бұл той болды. Сол тойдың үстінде соғыс басталып кетті дегенді естідік. Одан кейін той болмай кетті. Одан кейін как раз 45-ші жылы той бітіп, 46-ші жылы, ай, соғыс бітіп, 45-ші жылы. 46-ші жылы, ана кім, Дәулетбай той жасады, юбилей жасады. Сол тойдың үстінде де соғыс басталып кетті. Ол кезде анау Мейрамбек пен Бағжан екеуі ерегесіп, бір қатынға бола екеуі билеп жүрген сол тойдың үстінде. Сонымен екеуі ерегесіп, одан кейін 47-ші жылы Бағаштар той жасады. 48-ші жылы анау біздің көрші. Кім еді анау, аты кім еді анау? Жұмағазы. Сол той жасады, қазақта той қып қойынды. Сол тойлатып не жүрміз енді? Ие, рахмет бала. Тойыңыз құтты болсын. Рахмет. 12 ночи. Русская свадьба. Давайте скажем это волшебное слово. Слово горько. Горько! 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 Паша, потом! Паша, потом! Горько! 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 Что? Сағат 12 қазақ халқының тойы. Содан кейін 2014 жылы әлгі кімдер той жасады? Кім еді анау? Ой. Дудыма той жасап. Мен сол тойдың үстінде отырмыз енді. Қазақтың тойы бітпесін ағайын. Қазақтың тойы бітпесін.